Google аккаунтының паролін қалай ауыстырады? Телефоныңызда Google аккаунтының паролін ұмытып қалсаңыз, оны ауыстыру үшін Google-ға кіреміз. Осы жерде оң жақта жоғарыда D деген әріп тұр, дөңгеленген қызылмен. Осы жерде сізде басқаша болады, осыны басасыз. Басқа мезетте управление аккаунтам Google. Управление аккаунтам Google-ды бір рет басасыз. Осыған кірген кезден кейін главная личная информация деп жазылып тұр. Осыдан оңға қарай жылыстасыз, солға қарай. Және безопасность дегенді таңдайсыз. Безопасность деген жерден кейін сізге пароль деген тұр. Последний изменение 24 июня 2021 года. Парольді басамыз. Парольді басқаннан кейін забыли пароль. Забыли пароль бір рет басамыз. Енді мына жерде маған разблокируйте экран дейді. Мен продолжить деп басамда өзімнің экранының паролін кодын енгізем, содан кейін маған жаңадан паролінді жаз деп шығады екі рет. Мысалы, ол метод емес, сізде басқаша шығып тұрса, мүмкін мына методтар шығу мүмкін. Другой способ. Мы убедились, что телефон принадлежит вам и что это вы пытались войти в аккаунт. Жақсы, продолжить маған басқа метод берген жоқ. Сізге мүмкін телефон номерге смс келуі мүмкін, не болмаса электронный почтаңызға басқаша СМС келуі мүмкін. Осы жерге мен жаңа парольді енгізем. Мен бір пароль жазайын. Мысалы. Мен осындай пароль енгіздім. Келесі қайталауым керек осы парольді. Маған айтады, пароль өте оңай, бұл пароль жарамайды дейді. Плюс деген санды қоса салайын, сол кезде пароль уже надежный болып шықты. Тағы да осы пароль екінші рет қайталаймыз, өйткені келесі жолы кірген кезде қайтадан шатаспайтындай. Болды. Сменить пароль. Ваш пароль изменен. Пароль изменен. Болды. Осылай парольіміздің Google аккаунтының паролін оп-оңай ауыстыра аласыз.